Ақтөбеде жаңа туған сәбилеріне туберкулезге қарсы жапондық екпе салдырған ата-аналар алаңдап отыр. Себебі Қазақстанда бұл елдің вакцинасы сапасыз деп танылып, Жапонияға кері қайтарылып жатыр. Осыдан 7 ай бұрын Жапон елінен Қазақстанға туберкулезге қарсы вакцинаның 5 сериясы әкелінсе, соның 3-і Ақтөбеге жеткізілген. Мамандар дәл осы вакцинамен Ақтөбе облысында 11 мың сәбидің егілгенін айтады. Жақында ғана сәбилі болған Гүлсана Төлеуова туберкулезге қарсы жапондық екпенің перзентханада салынғанын айтады. Енді ол сапасыз вакцина баласының денсаулығына кері әсер тиеді ме деп қатты уайымдайды. Қазіргі таңда бұл осы вакцинацияны, бүлінген вакцинация Япониядан келді деп жатыр. Енді бұл алған жағдайда біздің баламызға бір қатер туғанда кім жауап береді? Жапониядан әкелінген екпеге қарсы дәрінің сапасыздығын мамандар да мойындап отыр. Сөздерінше қазір осы елден алынған вакциналар тоқтатылып, перзентхана мен емханалардан кері қайтарылып жатыр. Приостановлена вакцинация. Туберкулезге қарсы вакцина жаңа туған сәбилерге және 6-7 жастағы балаларға салынады. Алайда Жапон елінде өндірілетін бұл екпе жарамсыз деп танылып, 35 елден кері қайтарылып алынуына байланысты 29 тамыздан бастап уақытша тоқтатылды. Алайда дәрігерлер сапасыз вакцинамен екпе жасатып үлгергендердің арасында әзірге кері әсер тиген бала болмады деп отыр. Дегенмен қазір мамандар сақтық үшін бақылау жұмыстарын күшейтіп жатырғандарын айтады. Егілген балдарға да қазір туылып егілмей жатқан балдарға да солардың отбасында туберкулезге шалдығуға қауіп бар ма жоқ па деген осы мәлімет туралы біз күнбегін осы перинаталдық орталық және балалар бөлімі босанатын әйелдер босанатын бөлімдерді бақылау арқылы бақылауда ұстауға аламыз. Ақтөбеде жаңа туған сәбилерге салынатын туберкулезге қарсы екпе уақытша тоқтатылды. Ендігі вакцина Үндістан елінен келеді деп күтілуде. Егер бәрі ойдағыдай болатын болса, туберкулезге қарсы егілетін екпе қазан, қараша айларында қайта жалғасатын болады. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.